Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Иншалла бүгінгі өтетін дәрісіміз мұқаддиматус сала, тек қана намаз бабымен ғана шектелген, қысқа да нұсқа болған, өте әдемі тәртіпке келтірілген мұқаддиматус сала деп аталатын. Бұның енді авторында бірнеше хилаф бар. Төрт кісіні айтады. Біріншісі мысалы Әл-Фанари болатын болса, Шамсуддин Мұхаммад ибн Хамза Әл-Фанари. Кейбіреулер сол кісінің кітабы дейтін болса, кейбіреулер Лутфуллахи Насафи Әл-Машхур Әл-Кейдани, Кейдани деген есіммен бізге танымал сол кісінің кітабы дейді. Үшіншіден Камал Баша Ар-Руми, сол кісіге кейбіреулер телейтін болса, бұл кітапты төртінші имам Насафиге Абу Баракат. Енді бұл кітаптың авторында нақты кім жазғаны бізге беймәлім. Десек те бұл кітаптың біз Ханафи мазхабындағы муътамад кітаптарынан екендігі мәлім. Өйткені бұған көп деген шарықтар жазылған. Бірақ енді имам Лакнауи бұл кітап жайлы мен көрдім, қарадым, авторы кім екендігін таба алмадым. Және бұның ішінде бірнеше мәселелерді Ханафи мазхабына қарсы келетін бірнеше мәселелерді таптым дейді. Соның бірі саусақпен ишарат қылу, жаңағы ташахудта отырған кезде, немесе мұхаррам, харам нәрселерді, макрух нәрселерді харам бабына қосуы деп айтады. Солдықтан да бұл кітапты муътамад кітаптарға кіргізбейді. Бірақ енді имам Лакнауимен бұл мәселеде келіспейміз. Өйткені біз авторы мәселе кім екенінде емес, оның ішіндегі кейбір қателіктерге қарамаймыз. Жалпылама ішіндегі мағлұмат біздің муътамар Захир ривада келген мазхабта жалпы Абу Ханифа мазхабында келгенге сәйкес келе ма, сәйкес келмей ма? Бұның ішінен табатынымыз, біз әрине бұл мәселелер кейбір мәселелерде ғана сәйкес келмесе де, көптеген мәселелерде 90% бұл біздің сенімді кітаптарға сәйкес келеді. Енді уақыттың тығыздығына байланысты иншалла тезірек неден бастай берсек, мұқаддимадан. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мұқаддиманы ашсаңыздар. Бізде өткен берілген уақыт өте тығыз. Алхамдулиллахи раббил аламин вал ақибатул муттақин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва алихи аджмаин. И'лам би анна ал-абда мубталан байна ан юти'a Аллаха та'ала фаюсаб. Енді жалпы адам баласы ол сынақта дейді. Енді бұл жерде жалпы сынақ, енді ілімгерлі болғаннан кейін ілім алуда да сынақта. Бейна ан юти'a Аллаха та'ала фаюсаба. Енді қандай сынақ бұл жерде айтып жатыр? Аллах тағалаға иман, Аллах тағалаға итағат етуде. Ва бейна ан я'сияху фаюақаб. Немесе Аллах тағалаға қарсы келуі мүмкін әмірлеріне. Оған сөйтіп жазылынады дейді. Вал иптилау ятааллақу бил машруъ. Енді иптила жалпы сынақтың өзі ол шариғаттағы сынақ, немесе шариғатқа қарсы келетін нәрсеге сен сынақ келтіре алмауың. Бірінші, ятааллақу бил машруъ ва ғайру машруъ. Енді бил машруъ ва ғайру машруъ. Фи'алан ва таркан. Енді фи'алан десек, бұл бил машруъқа қайтады. Енді сенің Аллах тағаланың әмір берген, намаз оқы, зекет оқы, тағысы осы сияқты Алланың әміріне сен итағат етуің ол машруъ. Ғайру машруъ болатын болса, ва таркан. Енді сені нәхи қылған нәрселер, тыйған нәрселерден сен тыйылуың, сен оны істейтін болатын болсаң, оған саған жаза бар. Фала будда мин баяни анва'ил машру'ат ва гайру машру'ат. Енді біз айттық, Алланың берген әмірлері бар, одан тыйғандары бар. Соған байланысты енді бұл намазға байланысты бапта, соған байланысты кірісейін деп жатыр. Ва баяну ма'аниха ва ахкамиха лиясхула. Соның мағыналарын, жалпы үкімдерін егжей-тегжей айту үшін осындай тақсиматтарға бөліп. Аля талибу даркуха ва даптуха. Енді осы сіздер сияқты талиптарға жеңіл болу үшін. Фанақулу ва биллахи тауфиқ ал-машру'у анва'ун арбаатун. Енді машру'у, біз айттық, Алланың әмір етілген нәрселері, олар төртеу дейді. Біріншісі фард, ва ваджиб, екіншісі ваджиб, одан кейін сунна ва мустахаббу. А фард дегеніміз не? Фард дегеніміз ол қандай дәлелдермен бекітілген? Қатай дәлелдермен, бұлтартпас, айқын, бұлтартпас дәлелдермен бекітілген. Уәжіп болатын болса,
бұл субуту ванни енді шубха бар. Одан фарттан қараған кезде сәл төмен болады. Қазір айтады иншалла. Ал суннат болатын болса, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қалдырмай істеген іс-әрекеті. Енді оның қазір екіге бөліп қарастырамыз. Ол мустахаб болатын болса, сәл суннадан төмен тұратынды оны мустахаб деп айтамыз. Енді суннаның өзінде біз екіге бөліп қарастырамыз. Суннатул завайд, одан кейін суннатул худа. Енді суннатул худа дегеніміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әрқашан шаайруддин дейді. Әрқашан істегені, қалдырмай істегенді оны сунна деп айтамыз. Мысалға азан айту, қамат, жамағатпен намаз оқу, осының барлығы не деген сөз? Суннат. Ал мустахаб, сунану завайд болатын болса, одан кейінгі нәрселер. Одан төмен тұратын нәрселер. Ол суннат завайдты біреу істейтін болса да, істемейтін болса, одан ешқандай күнә немесе сауап жазылмайды, тек қана ниет ететін болса. Мысалға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның киім киюі, ішуі, ұйықтауы, тұрысы, отырыс-тұрысын не деп айтамыз осыны? Суннат завайд деп айтамыз. Енді бұл төртеуінен кейін біз мәшруъ деп айттық. Төртеу дедік. Қайсысы? Фард дедік, уәжіп дедік, одан суннат, мустахаб дедік. Одан кейін келетін нәрсе ол мубах. Енді мубах оны істесе де, оны істемесе де ешқандай одан сауап та алмайды, істесе тастайтын болса да, оған ешқандай күнә жазылмайды. Енді ғайру мәшруъ науан. Енді біз айттық, мәшруъты төртке бөлгеннен кейін ғайру мәшруъ бұны не істеп жатыр? Екіге бөліп жатыр. Ол қайсысы? Мухаррам, одан кейін макрух. Мухаррам деген сөз жаңағыдай оның да дәлелдері бұлтартпас айқын дәлелдермен естеген, бекітілген, оны ешқашан не істей алмаймыз, жоққа шығара алмайды. Тәуилмен болсын, немесе тағысын тағы. Одан кейін макрух. Макрух дегеніміз ол харамдан сәл төмен тұратын нәрсе. Біз дегенде Абу Ханифа мазхабында макрух екіге бөліп қарасамыз, макрух танзихи, одан кейін макрух тахримия. Енді қысқа айтатын болсақ, макрух тахримия халалға жақын, харамға жақын іс-әрекет, ал макрух танзихи болатын болса, ол халалға жақын, وَيَتْلُوهُمَا الْمُفْسِدُ لِلْعَمَلِ الْمَشْرُوعِ فِيهِ. Енді осыны одан кейін келетін нәрселер, оны осы іс-әрекетті бастағаннан кейін оны бұзатын болсаң, не болады? Оны қайта сен істеуің керек. Осы нәрселер айтады. Олар қанша? 8 дейді. فَكُلُّ ثَمَانِيَةُ أَنْوَعٍ. Енді бұлардың барлығы 8. Біріншісі, أَمَّا الْفَرْضُ فَمَا ثَبَتَ بِدَلِيلٍ قَطْعِي. Енді жалпылама айтып алды бізге. Қаншау екендігін. Машруқ қаншау, одан кейін ғайру машруқ. Машруқ дегеніміз не болды? 4 дедік. Ғайру машруқ қанша болды? Оны екіге бөліп қарастырды. Енді жалпы айтып жатыр. Енді фардтан бастаймын. Фард дегеніміз неме? Фама сабата бидалилин қатай. Бұл қатай дәлелдермен, Құранда мутаватир, хадистегі мутаватир хадистермен, Құранмен, бекітілген дәлелді не дейміз? Бұл фард деп айтамыз, қатай. Уәла шубхата фихи. Ешқандай бұда шубха жоқ. Енді бұны біреу жоққа шығаратын болса, оған не болады? Ол күфірлікке алып барады. وحكمه الثواب بالفعل والعقاب بترك بلا عذر والكفر بالإنكار في المتفق عليه. Уламалар жалпы бір ауыздан келіскен, жоққа шығаратын болса, инкар қылатын болса, ол күфірлікке алып барады. Ол іс-әрекетті, бұйырылған іс-әрекетті істейтін болса, оған сауап жазылады. Ал тастайтын болса, оған не бар? Жаза бар. Осын фард деп айтамыз. والواجب ما ثبت بدليل فيه شبهة. Оны да істеу керек, тастамау керек. Тастайтын болса, оғанда жаза бар. Бірақ бұның бекітілген дәлелі қандай? Фардтан қарағанда сәл төмен, ода шубха бар. وحكمه كحكم الفرض عملا لا اعتقادا. Сол себепті де бұның үкімі тура жоғарыда айтқанымыздай фард сияқты. Фардмен пара-пар. Бірақ бұл амал жағынан. Біз уәжіпті істеу, сен уәжіпті өтірі намазды оқуың, амал жағынан не деп айтамыз біз? Фард деп айтамыз, амали. Бірақ сенім тұрғысынан, ол фардқа не етпейміз. Yani сенім тұрғысынан, ол ақида тұрғысынан жалпы оны жоққа шығаратын болса, оны күфірге алып бармайды. كحكمه الفرض عملا لا اعتقادا لا حتى لا يكفر جاحده. Yani жоққа шығаратын болса, бұл уәжіпті. Өйткені не үшін ол қатай дәлелдермен бекітілмеген, Қандай? Өйткені шубха болғандықтан жоққа шығаратын болса, оны күфірлікке алып бармайды. Бірақ ол күнәһар болады, Енді уәжіпті тастаған болса, фардты тастаған болса, ол харам дедік. Уәжіпті тастаған болса не болады? Макрух тахрими болады. وَسُنَّةُ مَا وَضَبَ عَلَيْهِ النَّبِيُّ صلى الله عليه وسلم مع تركه مرة أو مرتين. Yani sünnet дегеніміз пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам әрдайым істеген.
сүннет бізде фәжір намазынан кейін оқуың 2 ракат, иә. Одан зухр намаздан кейін оқуың, азан, жамағатпен оқуың деген сияқты сүннат муаккаданы не дейміз? 10 рет дейміз. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әрдайым істеген. Мүмкін өмірінде 1 рет, 1-2 рет тастауы мүмкін. Бұл жердегі жалпы жоғарыда айтқанымыз біз уәжіпті, қай уәжіптерді айтып жатыр? Бір намаздағы уәжіптерді айтып жатқан жоқ. Жалпы діндегі уәжіптерді айтып жатыр, иә. Бұл жердегі сүннетті де не? Жалпы діндегі сүннеттерді айтып жатыр. Енді бізде Абу Ханифа мазхабында сүннет деген кезде қайсысы кіреді? Бұған қайсысын кіргіземіз? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның, иә, хадисі, одан кейін Хулафа рашидин, сахабалардың іс-әрекеті, иә. Хулафа рашидин, алейкум би суннати ва суннати хулафа рашидин деді. Енді одан кейін сахабаларда олар істейтін болса, амал істейтін болса, ол сүннетке кіргіземіз. وحكمه الثواب بالفعل والعقاب بالترك في سنة الهدى. Yani sunnatul huda. Biz жоғарыда айттық. Сүннеттің өзін екіге бөлдік. Sunnatul huda, одан кейін sunnatul zawait. Yani sunnatul huda деген пайғамбарымыз әрдайым қалдырмай істеп отырған іс-әрекет. Енді ат-thawabу bil-fi'l. Оны істейтін болса, оған сауап бар. Wal-itaabu bit-tark. Қайсысын тастайтын болса, сунна муаккадан. Енді суннатул завайт емес, суннатул муаккадан айтып отыр. Енді сунна бекітілген сүннеттерді тастайтын болса, оған жаза бар. Енді хилаф бар жалпы, қандай жаза? Бір ғұламалар не істейді? Оған исм, яғни күнәһар болады дейді. Дұрыс па? Жаңа уәжіп тастаған сияқты. Екеуі бірдей. Уәжіп не деп айттық біз? Макрух тахримия. Макрух тахримия деген сөз оған күнә бар деген сөз. Кейбіреулері не дейді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның шафағатынан қорғалады десек, үшіншісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кейбір шафағатынан. Осы дұрыс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам барлығы емес, кейбір шафағаттарынан не бар? Қорқыныш бар, иә? Махрум қалу. والمستحب ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم مرة وتركه مرة أخرى وما أحبه السلف. يعني وما أحبه السلف. Yani Пайғамбар саллаллаху алейхи кейде істеген, одан кейде істемеген. Бұл сүнна муаккадан қарағанда төмен тұрады. Енді бұны істемеген адам біз күнәһар деп айта аламыз ба? Күнәһар деп айтпаймыз, иә? Жаңағыдай уәжіп сияқты, немесе сүнна муаккада сияқты емес. Одан сүнна муаккадан төмен тұрғанда не деп айтамыз бұны? Мустахаб дейміз. Енді істейтін болса, оны істеуші не болады? Оған сауап болады. Егер тәрк ететін болса, оған ешқандай жаза жоқ. Енді қараңыздар, уама ахаббаху салаф деді. Уама ахаббаху салаф кімдерді кіргіземіз салафтарға? Я өйтіп алғашқы 3 ғасыр дұрыс пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан алейкум би суннати ва суннати хулафа рашидин алғашқы 3 ғасырдың кіргізудің өзі оны тахдид құру, бізге шектеуі өте қиын. Сол үшін бізде ұстанып жатқан Абу Ханифа мазхабында біз Абу Ханифаны кіргіземіз, және оның асхабы. Дұрыс па? Салаф деген сол салафи салихиндер. Енді біздің мазхабтағы жай қайсы сол салафи салихиндер деген Куфада. Одан Куфадан бізге қалай келді? Мазхаб Али радиаллаху анхудан, Омар радиаллаху анхудан, одан кейін оның бастауы, соның құрушысы Абдулла ибн Масудтан келді бізге сүннет. Және мыңдаған сахабалар болды Куфа қаласында шоғырланған. Енді біз сол Куфа қаласында шоғырланған Абу Ханифа және табииндер, табииндер, пайғамбарлар сол кезден бастау алған, Куфа қаласынан бастау алған, біз солардың салаф салихин, солардың несімен жүреміз деген сөз. Ал мәликелер болатын болса, Мәдинада шоғырланған салафтар, яғни сахабалар, одан кейін табииндер, табииндер. Түсінікті ғой, салаф деген сөз. Уама ахаббаху салаф деген кезде бірден нені кіргізуге болады? Абу Ханифа және оның нелері, асхабы. وحكمه الثواب بالفعل وعدم العتاب بالترك. Yani biz mustahab айтып жатырмыз. Оның үкіміне істеген адам сауап алады. Істемеген адам оған ешқандай тәрк еткен адам жаза алмайды. والمباح ما يخير العبد فيه بين الاتيان والترك. Yani мубах дегеніміз ол мустахабдан төмен тұратын нәрсе. Я? Сен тамақ ішуің, немесе жаңағыдай бір жерге қыдыруың деген сияқты су ішуің тағысын тағы, олар мубах. Істесең де болады, істемесең де болады. Оған сауап та алмайсың, оған не де алмайсың, жаза да алмайсың, тек қана мүмкін ниет ететін болсаң, жақсылықта бір ниет етіп істейтін болсаң, мубах нәрселерді оған сауап аласың иншалла. Ва хукмуху адаму сауаб вал иқаби фи'лан ва таркан. Істесең де істемесең де оған сауап та күнә да алмайсың. Вал мухарраму, енді біттік біз фарттардан біттік. Нені біттік енді? Біз мәшруғтарды біттік. Мәшруғтардың өзін қаншаға бөліп қарастырды?
төртеуі деді, дұрыс па? Ең басты төрт мәселеге қарастырып, одан кейін олардың ішінде сүнна, жаңағы мустахаб, тағысын мубах, осы нәрселер қосылды. Енді мухаррам ма сабата нахи фихи била муаридин лаху. Енді мухаррам дегенімізде қат'i дәлелдермен, бұлтартпас, айқын дәлелдермен бекітілгенді де істеме деген дәлелдер бұлар. Оны харам деп айтамыз. Била муаридин лаху. Ешқандай бұда ғұламалар арасында не жоқ? Ешқандай хилаф жоқ. Ва хукмуху ас-савабу бит-тарк лиллахи азза ва жалла. Тастау арқылы, сол күнәні тастау арқылы не істейсің сен? Әмірге бойсыну арқылы оған сауап аласың. Вал-иқабу бил-фи'л. Ал оны істейтін болсаң, істеме деген үкімдерді, онда сен жазаласын. Вал-куфру бил-истихлали фил-муттафақ алейх. Бір ауыздан келіскен, егер харам болған нәрселерді халал деп айтатын болсаң, істеме деген нәрселерді істеуге болады деп айтатын болсаң, онда не болады? Ол күфірлікке алып барады. Ва макруху ма сабата нахи фихи ма'ал муарид. Ма'ал муарид десек, жаңа жоғарыда харам била муарид пен ма'a муарид. Била муарид деген сөз ешқандай хилаф жоқ. Ал ма'a муарид десек, онда бұл мәселеде не бар? Ғұламалар арасында хилаф бар деген сөз. Бұны не деп айтамыз? Ма сабата нахи фихи ма'ал муарид, хилафпен бекітілген болатын болса, бұны макрух деп айтамыз. Макрух. Істемегені не бұл? Істемегені абзал. Түсінікті ғой. Макрухтың өзін қаншаға бөліп қарастық жоғарда? Макрух тахримия, одан кейін макрух танзихия. Халалға жақын болған макрух болуы мүмкін, немесе харамға жақын болған макрухтар. Харамға жақын болған макрухтар қайсысы? Уәжіпті тәрк ету. Немесе кейбір сүнна муаккада мүмкін тәрк ету. Өткен сүнна. Әрқайсының дәрежесі бар. Кейбір сүнна муаккаданың өзі уәжіпке жақын болады. Кейбір сүнна, мысалы жамағатпен намаз оқу уәжіпке жақын не болады? Ол сүннат енді. Басқа сүннеттерден қарағанда дәрежесі жоғарылау. Ал-макруху ма сабата нахию фихи ма'ал муарид. Ва хукмуху ас-савабу бит-таркил маусуф. Енді бит-таркил маусуф деген сөз, енді Аллах Тағала үшін, лилля деген сөз. Енді Алла үшін тастайтын болсаң, бұл нені айтып жатырық біз? Макрухтарды айтып жатырық, дұрыс па? Істемеген абзал нәрселерді айтып жатырық. Соларды Аллах үшін тәрк ететін болсаң, оған сауап аласың. Ва хауфил айтаби бил-фи'л. Істесең ол іс-әрекеттерді. Өйткені не үшін ғұламалар арасында хилаф бар нәрсе. Болады, болмайды деген сияқты. Бірақ істегеннің өзінде де мүмкін не бар? Жазаланып қалуы қауіпі бар. Ва адамул куфри би истихлал. Болады, болмайды деп айтатын болса, бір нәрсені. Не деген сөз? Бұл ешқандай күфірлікке алып бармайды. Вал муфсиду хуа нақиду лил амалил машру'у фихи. Енді бұл муфсидтерді айтып жатырық. Ең соңында осы муфсидтермен бітіреді, дұрыс па? Кітап. Жалпы сізге мұқаддима ретінде бөліп жатыр. Енді бұл бөлімде мұқаддимату сала, немесе хуласатул кайдани, бұның аттарының өзі умдатул қари, умдатул сала деген сияқты бірнеше аттар бар. Кітаптың атында да хилаф бар, кітаптың авторларында да не бар? Хилаф бар. Жалпы кім жазса да өстіп бөлуі, бұл не деген сөз өте керемет нелерге бөлген. Әсіресе намаз бабын өте жақсы тақсиматтарға бөлген. Енді бұл муфсидті бастап жатыр. Хуа нақиду лил амалил машру'. Машру амалдарды өттік қой біз жоғарда. Енді муфсид деген сол амалдарды бұзатын нәрселер. Оның үкімі хукмуху ал-иқабу бил-фи'ли амдан ва адамуху сахван. Сен білмей бұзып жіберетін болса бір істеген амалды, намаз болсын, тағысын, ораза болсын. Ол кезде білместіктен болғандықтан оған ешқандай жаза жоқ. Ал әдейі істейтін болса, намазды әдейі бұзатын болса, онда не болды? Оған жаза бар. Яғни күнәһар болады деген сөз. ثم اعلم بأن الصلاة جامعة للأربعة الأول شرعا وقد توجد أربعة أخيرة فيها تبعا. Намаздың барлығы, біз оқып жатқан намаздың барлығы, жоғарыда өткендердің барлығын қамтый ма? Фард, уәжіп, сүннет, муаккада деген сияқты, мустахаб барлығын қамтиды. وقد توجد, енді екіншісі وقد توجد أربعة أخيرة فيها تبعا. Табан деген сөз табиғи нәрселерде бар ол. Енді керісіншесі ол қалай? Ұмытып қоюың, бағана істеу керек, ұмытуың, есіңнен шығып кетуі, әдейі істеуің деген сияқты бұл табиғаттан болатын нәрселер. Ол да не істейді? Жаңағы нәрселер орын алған сияқты бұның керісіншесі де орын алады. Енді бастаймыз иншалла бабul аувал фи баянил фараид ва хия 15 бa'духа харижиятун ва бa'духа дахилиятун. Енді уақыт шектеулі болғандықтан тез өтуге тура келеді. Қанша жалпы фарыздар қанша дейді? 15.
Оның кейбіреуі ішкі парыздар, немесе кейбіреулері не болады? Сыртқы парыз деп бөлеміз. Әммәл харижияту фа саманиятун. Енді сыртқы парыздар олар 8 парыздар. Біріншісі уақыт. Уақыт деген біз тек қана намазға ғана байланысты біз өтіп жатырмыз. Кітаптың өзі мұқаддимат сала. Енді уақыт деген бес уақыт намаздың кіруі, алғашқы уақыттардың кіруі. Егер уақыт болатын болса, әрбір намаздың уақыттарын түсіндіруге болатын еді. Ва тахаратул бадан. Одан кейін не болу керек? Намаз оқығаналы бадан, дененің таза болуы. Бұл да парыз. Ва сауб. Одан кейін киімнің таза болуы. Вал макан, макан. Одан кейін намаз оқитын жердің таза болуы. Қандай жерлер? Бастысы таза болу керек. Намаз оқитын болғанда бастысы сен сәжде жасайтын жерің, одан кейін аяқпен тұрған жерің, дұрыс па? Ва сатрул аура. Одан кейін әуретті жердің жабылуы. Енді әйелдерде не деп айтамыз? Барлығы бетімен, қолынан басқасының барлығы аурет. Намазда, иә? Одан намаз болсын, намаздан тыс болсын. Одан кейін ер балаларда кіндігінен тізе толығымен жабылу керек. Енді бұл парызы. Бұл макрух өйтіп оқу деген сөз. Негізі парызы солай болу керек. Ал намазда егер әйел адамның намаздағы несі оқуы, жалаң аяқ оқуы, бұл кіргіземіз ба, кіргізбейміз ба? Біз айттық қой, беті, одан кейін қолы дедік. Егер жалаң аяқ намазда оқитын болса, әуретке кіре ма, кірмей ма? Әуретке кіргізбейміз, иә, намазда хараж болғандықтан әуретке намаздың ішінде кірмейміз. Намаздан тыс онда әурет болып есептеледі. Осы нәрсені түсінсеңіз болды. Ва истиқбалул қибра. Одан кейін бұл да парыз, одан кейін не істеу? Қыблаға бет бұру, жүз бұру. Ва ния, ниет ету. Ниет ету парыз. Ниет еткен кезде жүректе ол ниет орын алу керек. Сен қазір оқиын деп жатқан намазың, құптан намазы ма, фәжір намазы ма, немесе бесін намазы ма, орнығу керек. Бастап кеткеннен кейін барып ниет орын алмау керек, алдын ала болу керек деген сөз. Енді оны ниетіңді жинау үшін тіліңмен айтатын болсаң, ол мұстахаб, жалпы болады. Ва такбиратул ула. Енді такбир тахримға келдік. Такбиратул ула осыда не болды? Парыз. Такбират деген кейін келеді, ол бұл такбир тахримді айтып жатыр. Абу Ханифада бұл шарт жалпы. Имам Мухаммадта рукун. Енді бұл жалпы айта берек, бұл фардқа кіреді. Такбираттың тахрима неге кіреді? Фардқа кіреді. Аллаху акбар деген сөз емес, немесе қолды көтеру емес. Жалпы такбиратту тахрима не болды? Ол парызға кіргіздік. Сонымен қанша болды бұлар? Сыртқы парыздары 8 болды, дұрыс па? Одан кейін әмма дахилияту фасабату. Одан ішкі парыздарда 7. Әл-қиям, намазда тұру. Уәл-қираату, оқуың намазда. Қандай? Әйтеуір бір қырағат оқу. Уәл-руку, уәл-суджуд, рукуққа бару, суджуд, сәждие. Одан кейін қадатул ахира, соңғы отырыста не болады? Фард. Енді соңғы отырыс болғанда қайсысы бұл соңғы отырыс? Сол көлеміндей отыруы. Соңғы тәшәһүдті оқу емес. Сонда тәшәһүдтің көлеміндей отыруың соңында, намаздың соңында не ол? Парыз. Тәшәһүдті өзін оқу ол уәжіп. Келеді. Ва тартибу фима иттахадат. Оңай болса тез кетеміз. Ва тартибу фима иттахадат шар'ияту фи кулли ракаатин ау фи жамиъи ссала. Енді тәртип, бұны айтып жатыр, нені айтып жатыр? Фард деп. Реттілігі, жалпы реттілігі бұл парызға кірмейді ғой, уәжіпке кіргіземіз ғой, дұрыс па? Бір нәрсе ұмытсаң, қайтадан оның қазасын өте аласың. Бұл жердегі нәрсе қайсысы? Ва тартибу фима иттахадат шар'иятуху. Иттахадат шар'ияту фи кулли ракаат. Бір ракатта бір рет қана, бір ракатта бір-ақ рет қана орын алатын нәрсені. Соны тәртіп деп айтамыз. Мысалы, рукук жасауың. Сәжде жасауың болатын болса, бір ракатта ол 2 рет орын алады. Иә? Ондай сәжде 2 рет орын алатын болса, бір сәждені ұмытып кетіп, екінші ракатта тұрып кететін болсаң, оны не істеуге болады? Қазасын өтуге болады. А рукукты жасамай сәждеге кетіп қалатын болсаң, осы нәрсе дұрыс емес. Рукук сәжде жасамай тұрып, рукукты бірінші жасауың осы парыз. Енді интиқал деп айтамыз. Бірінші болуың интиқалды не деп айтамыз? Тәртіп. Енді тәртіп деген кезде әрбір рукунды өз орнында әкелу. Бірақ біз бір ракаатта бір-ақ рет орын алатын нәрсе бар. Ол қайсы? Рукук қана. Рукукқа бармай сәждеге кетіп қалуың дұрыс емес. Онда не істеген жоқсың сен? Фардтардың орнын реттілігін сақтаған жоқсың. Ал сәжде 2 рет жасалатын болса, бір ракаатта 2 рет жасалатындар, олар не деп айтпаймыз? Фард деп айтпаймыз. Оларды уәжіп деп айтамыз. Түсінікті ғой, иә? Ва тартибу фима иттахадат шар'ияту фи кулли ракаатин. Яғни итияну кулли рукун фи мавдуихи. Әрбір рукунды өз орнында алып келуің. Енді рукуктың рукуні не? Инхина.
рукук жасауың, еңкеюің бір ракатта бір-ақ рет орын алады. Осы нәрсені тастап кететін болса, онда фардты тастаған деген сөз, дұрыс емес. Ал сәжде болатын болса, қанша рет орын алады? 2 рет орын алады. Оны ұмытып кететін болса, оны қазасын өтеуге болады деген сөз. Осы сияқты әр ракатта бір-ақ рет орын алатын нәрсені сен орнымен, соның әр реттілікпен істеуің осы парыз болады. وترتيب فيما اتحدت شرعيته في كل ركعة أو في جميع الصلاة والخروج بفعل المصلي. يعني خروج بفعل المصلي деген خروج بصنعه Абу Ханифада. Сәлеммен шығуы мүмкін, немесе басқа да іс-әрекеттермен, жалпы намаз біткеннен кейін кез келген іс-әрекеттермен істеуің, намаздан шығуың. Басқа іс-әрекеттермен істен шығатын болсаң, жаңағы дәретін бұзып намаздан шығып кетуі мүмкін, немесе әдейі сөйлеп шығып кетуі мүмкін, немесе тұрып іс-әрекет, осы сияқты іс-әрекет орын алатын болса, онда не болды? Осы парыз. Енді сен осы сияқты нәрселермен іс-әрекетпен намаздан шығуың парыз. Бірақ ол дұрысы қайсысы? Біз сәлем беріп, екі жаққа сәлем беріп шығуы. Осы уәжіп деп айтамыз. Осыны міндетті түрде не істеу керек? Айту керек. Бірақ басқа да іс-әрекеттерді істейтін болса, намаз дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс, иә? Сол деген сөз әл-хуруж би фи'ли мусалли, немесе әл-хуруж би сун'ихи деп айтамыз. Бірақ басқа іс-әрекеттерді істеуің, ол неге алып барады? Сені уәжіп тастағаннан кейін неге алып барады? Күнәһар боласың, күнә алып барады деген сөз. Бәбі фәни фил уәжибат. Біз фарзды бітірдік. Енді неге келдік? Уәжіптерге келдік. Ненің уәжіптері? Намаздың уәжіптері, иә? Уахия 21. 21 уәжіп бар. Минха ма яумму жами'ал мусаллина ва жами'ас салават ва хия 7. Енді жалпы намаз оқитын, имам болсын, немесе мунфарид жеке оқысын, барлығын қамтитын. Біріншісі барлығын қамтиды. Олар қанша болды дейді? 7. Ва минха ма яхуссу бa'дал мусаллин ва бa'дас сала. Кейбіреулердің ғана, кейбір намазбен, кейбір оқушылар, яғни ол масбуқ болуы мүмкін, немесе жеке оқуы мүмкін, немесе имам болуы мүмкін деген сияқты. Соларды ғана қамтитындар, олар қанша екен? 14. 14. Әммәл аму жалпылама, бәрін қамтитынды бастаймыз. Олар қанша болды? 7 дедік. Біріншісі фалафсу такбир ли тахрима. Біз айттық, не деп айттық? Тахрима, такбир тахрима не деп айттық? Парызға кіргіздік. Ал мына жерде лафзы, соны айтуың не болды онда? Уәжіп болады. Түсінікті ғой, иә? Такбир тахриманың өзі не болды? Фард. Ал Аллаху акбар деп айтуың, Абу Ханифа. Немесе сол сияқты тасбих нәрсені, Аллаху акбардың орнына тұратын нәрселерді айтуың. Иә, субханалла, Аллаху аджал деген сияқты нәрселерді айту не болды? Уәжіп деп айтамыз. Енді дұрысы Аллаху акбар деп айту. Вал қағдатул ула. Бірінші отырыс. 4 ракат болатын болса, бірінші отырысында отыруың, бұл да уәжіп. Соңғы отырыс не деп кіргіздік біз? Фарзға кіргіздік. Ва ташаххуду фил қағдатайн. Екі не деді? Отырыста да ташаххудты оқу не болды? Уәжіп болады. Бірінші отырыста да ташаххудты оқуың. Енді ташаххуд деген сөз ташаххуд ат-тахиятты оқуың уәжіп. Соңғысында да уәжіп. Бірақ соңғы отырыс фарз. Сен оқысаң да, оқымасаң да сол көлемінде отыруың не деп айттық біз? Фарз деп айттық. Төртіншісі ат-таманинату фир рукуъ ва суджуд. Бұл да неге кіргіздік? Уәжіптерге кіргіздік. Суджуд жасаған кезде сен 3 рет недей тұруың, я субханалла деп, субхана раббил азим деген сияқты. Одан кейін тұрған кезде асықпай тұруың, сәждеге баруың, асықпай жатуың, сәждеде. Осы не деп айтамыз? Таманина. Рукукта да, одан кейін суджудта да, бұл сәжде қылуда да уәжіп. Бесіншісі итияну куллу фардин фи маудиихи. Уәжіп. Жаңа жоғарыда өттік біз. Итиян фи кулли фардин фи маудиихи фарз деп айттық. Екеуінің қандай айырмашылығы бар осы жерде? Итиян куллу фардин фи маудиихи. Әрбір парызды өз орнында істеуің. Парыз деген сөз тұру саған парыз ба? Намазда қиям парыз, рукук парыз, одан кейін рет, сәжде отыр, одан кейін отырыс деген сияқты. Осы әр нәрсені өз орнымен істеу не деп жатыр? Уәжіп деп жатыр. Ал жоғарғысын қайтып ажыратамыз? Егер ол бір ракатта бір-ақ рет қайталанатын болса, ол парыз болады. Түсінікті ғой? Мысалға рукук қылу. Рукук. Итияну куллу фардин фи маудиихи. Бұл бесіншісі. Алтыншысы ва итияни кулли уәжибин кәзалика. Енді уәжіп, намаздың ішіндегі уәжіптер бар ғой айтқандар біз. Соны ретімен алып келуінде не болды? Уәжіп деп айтамыз. Вал хуружу би лафси салам. Әс-салам деп айтуың уәжіп. Біз жалпы намаздан шығу не болды? Фарз деп айттық,
ассаламу алейкум дейсің, немесе бір іс-әрекеттермен намаздан шығуың, енді шығу деген ниет болуың, әдейі істеуің, ол парыз болады. Енді хуруж би суна емес, бүйтіп жай ғана тұрып кететін болсаң, ол не болды? Намазың аяқталған деген сөз емес. Енді хуруж би лафзы салам, ассалам деп айтудың өзі не болды? Уәжіп. Ассалам деп айту уәжіп. Алейкум ва рахматулла деп айтатын болсақ, ол сүннет болады. Түсінікті ма? Ассалам деп айту уәжіп. Ассалам деп шықсаң болады. Уәжіп орындалды. Не тастап кеттің бірақ? Сүнна муаккадан тастадым деген сөз, сүннет тасылдады. Ол сүннет ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум ва рахматулла деген. Вал хуруджу би лафзис салам дедік. Бұл мен осымен 8 бітті. Осымен 7 бітті, дұрыс па? Бұл бәрі кімге қатысты? Жоқ, бәріне қатысты. Барлығына қатысты. Кімдерге? Жеке оқысаң да, имаммен оқысаң да, барлығына қатысты. Әммәл хассу, енді жеке. Фатаину, енді жалпы деп болды. Фатаинул улаяйн лил қира'a. Бірінші ракаттарды не істеу? Қырағат қылу. Бірінші, екінші ракаттарда қырағат қылу. Қырағат дегенде жалпы рақымат. Сен фатиханы оқуың мүмкін, немесе кез келген аятты оқуың. Не болды бұл? Уәжіп, дұрыс па? Та'инул улаяйн лил қира'a. Енді бірінші, екінші ракаттарда оқуың. Ұмытып кететін болсаң, не істейсің онда? Үшінші, төртінші ракаттарда оқу болады. Бірақ бірінші, екінші ракаттарда оқуың уәжіп болады. Енді уәжіп тастап кетсең, ол намазың бұзылып деген сөз емес. Онда не істей аласың сен? Екінші ракатта. Үшінші ракатта сол тастап кеткен сүрелерді оқи аласың деген сөз. Сосын саху сәждесін жасайсың. Бірақ уәжіп тастаған деген сөз. Уәжіп тастаған себепті саху сәжде жасайсың. Уәл фатихати лахума. Енді бірінші, екінші ракатта міндетті түрде фатиханы оқуың осы уәжіп. Жалпы қырағат оқу не? Фатиха болсын, кез келген Құраннан оқуың, кез келген оқуың. Фарз. 3 аят, немесе ұзын бір аят оқуың, кез келген. Фатиха болсын, немесе Фатиханың 3 аяты деген сияқты, немесе кез келген сүренің 3 аятын оқуың, немесе ұзын бір аятты оқуың, бірінші, екінші ракаттарда. Фарз болды, жалпы намазда оқуың. Енді оның ішінде бірінші, екінші ракатта оқуың кез келген нәрсе. Ол да не болды? Бұл уәжіп болады. Енді және де бірінші, екінші ракатта Фатиханы оқуың, бұл да не болды? Уәжіп болды. Егер оқымайтын болсаң, үшінші, төртінші ракатта оқисың деген сөз. Бірақ не істедің сен? Уәжіпті тастадың, сол үшін саху сәжде жасайсың. Ва иқтисаруха аля марратин. Қайсысы иқтисаруха? Фатиханы айтып отыр. Фатиханы бірінші, екінші ракатта Фатиханымен ғана шектелу. Бір рет қана оқуың осы уәжіп. Енді 2 рет оқу ол дұрыс емес. Деген саху сәжде жасау керек. Бір ракатты сен Фатиханы 2 рет оқитын болсаң, кейбір кітаптар немесе 3 аятын оқып жүрсең, екіншісінде бір рет Фатиха сүресін оқыдың, одан Фатиха сүресінің 3 аятын тағы да оқитын болсаң, онда не істеу керек? Саху сәжде жасау керек. Кейбір кітаптар осылай айтады. Енді бұл жерде айтып жатқан нәрсе, бірінші, екінші ракаттарда сен Фатиханы қанша рет оқып тұрсың? 2 рет емес, 4 рет оқуың. Бір ракатты 2 реттен оқуың, бұл дұрыс емес. Саху сәжде жасау керек. Ал нәфіл намаздарда оқысаң болады. Нәфіл, біз қазір фард намаздарын айтып жатыр. Нәфіл намаздарда Фатиханы айтып жатыр. Фатиханы 2 рет оқысаң болады. Бірінші ракатында 2 рет, екінші ракатында да 2 рет оқысаң болады. Саху сәжде жасамайсың. Ал фардта оқитын болсаң, онда саху сәжде жасау керек. Ва дамму суратин ау талату аятин қасиратин ау аятин тауилатин мааха. Фатиханы оққаннан кейін сүре қосуың. Зәм сүресін дейміз ғой, қысқа сүрелер болсын. Кез келген сүрені, бір сүрені, немесе қысқа 3 аятты, немесе ұзын 3 аяттың көлемінде бір ұзын аятты оқуың, бұл да не болды? Уәжіп болды. Енді түсінікті ғой, енді бірінші уәжіп деген не болды? Бірінші, екінші ракаттарында оқу. Одан кейін Фатиханы оқуың уәжіп болды. Сосын зәм сүрені тағы да қосуың уәжіп болды. Ал қырағатшы? Жалпы қырағат оқу парыз. Ештеңе оқымайтын болса, онда намазың дұрыс емес деген сөз. Ва тақдимул фатихати алейха. Зәм сүресінен бірінші Фатиханы оқуың, бұл да уәжіп. Ва хадихи аля ман алейхи қира'a. Бұның барлығы біз айтып жатқан нәрселер, бұл оқи алатындарға. Оқи алмайтын, умми болатын болса, Құраннан ештеңе жаттамаған, жаттай алмайды, оқи алмайды, ештеңе білмейтін болса, онда не істейді оның? Ол оқымай тұрып намаз оқи береді. Оған енді ұюға болмайды, ол жеке оқиды өзі. Немесе ол біреуге ұяды деген сияқты. Бұның барлығы оқи алатын,
Құрандан жаттаған адамдарға қатысты. Вал қунуту фил утр. Өтірде құнут дұғасын оқуда не болды? Уәжіп болды. Вал жахру фи маудиихи жамаатан. Жамағатпен оқитын болса, жамағатпен оқылатын болса, түнгі намаздар, мысалы, фәжр намазы деген сияқты, мағриб, айша намаздары. Онда жамағатпен оқыған кезде имам жахр қылуы да уәжіп. Іштей оқитын болса жамағатпен, онда саху жасау керек. Вал мухафатату кадалика. Жамағатпен оқып жатыр, имам болатын болса не істейді ол? Іштейді оқу оған уәжіп болады. Бесін намаздарын, аср намазын деген сияқты. Вал инсатул муқтади вақта қираатил имам. Бұл да уәжіп. Сен имам оқыған кезде сен не істемейсің? Ештеңе оқымайсың. Фатихада оқымайсың, ештеңе оқымайсың. Оны тыңдау саған уәжіп. Немесе естімейсің басқа намаздарда. Зохр намазын оқыған, аср намазын оқыған, о кезде де не істемейсің? О кездерде оқымайсың. О кездерде сен оқымауың уәжіп. Ва мутабаатул имами аля айи халин ваджадаху. Ва иллам якун махсуба мин салатихи. Намаз келдің, имам намаз оқып жатыр. Оқып жатқан кезде қандай халде тапсаң да сен бірден намазға кіруің не болды? Керек. Ва мутабаатул имам аля айи халин ваджадаху. Бұл біз қазір уәжіптерді өтіп жатырмыз ба, нені өтіп жатыр? Енді осы мәселеде хилаф бар. Енді хилаф емес, осы мәселелерді қарау керек. Енді бұл уәжіп па, әлде уәжіп емес па деген сияқты. Біз айтамыз, уәжіп емес, дұрыс па? Міндет емес қол. Бірден келген кезде оған июі. Ол сәждеде жатуы мүмкін. Сәждеде жатты, ол екінші ракатқа тұрғанша күтіп тұрып оқуға бола ма, болмай ма? Сен онда өйтетін болсаң, сен уәжіп тастаған деген сөз емес. Бірақ абзалы қай кезде табатын болсаң, сәжде болсаң, бірден оған кіріп үйіп кетуің. Рукукта болса, рукукка бірден баруың, осы дұрыс, абзалы. Ва иллам якун махсуба мин салатихи деген сөз, сәждеде жататын болса, иман келдің, иман сәждеде болатын болса, сен де сәждеге баруың дұрыс дейді. Ол ракат саған не болмайды, саналмаса да. Сен кейін оны қайтадан өтесің ғой. Өткен сен рукукка не істеген жоқсың? Үлгерген жоқсың. Ва сәждату тилавати алал имами вал мунфарид. Тилава оқыған кезде, ол жеке оқысаң да, біреуге имам болып оқитын болсаң да, сәжда тилаватын оқитын болсаң, онда не болды? Құрандағы сәжде қылуың уәжіп болады. Бұл намазда. Ва такбиратул айдайн. Айт намаздағы такбирлар. Такбир қылуың уәжіп. Ва такбиру рукуихима. Бұл қайсы такбир рукуихима? Бұл да уәжіп. Қайсы мысалға? 3 рет такбир қыламыз, айт намаздарын, дұрыс па? Қайсы мысал Фатихадан кейін, сүре оққаннан кейін 3 рет қылады. Одан кейін тағы да рукуға такбир қылады ғой. Осы нәрсе не болады? Уәжіп болады. Такбир рукуихима. Ва сәждату саху алал имами вал мунфариди би таркихи ваджибан фи сурати 8. Енді қарайық. Ва сәждату саху алал имам вал мунфарид. Жоғарда өткен 8 нәрсені өттік. Біз дұрыс па? Сәжда қылу керек қайсыған имамға да, мунфаридқа да, егер тастап кететін болса, уәжіптерді дедік. Фи сурати 8. Келісесіздер ме, осыған келіспейсіздер ме? 8 нәрседе, 8 сурет қараңыздар, бірінші, екінші, үшінші, төртінші, 8 мәселе тұр ғой. 8 мәселеде де имам болсын, немесе мунфарид болатын, жеке оқыса да, тастап кететін болса, осыларды не істеу керек дейді? Саху сәжде жасау керек дейді. Дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс емес. Қалай? Инсат муқтади уақта қираатил иман. Инсат. Енді біреу имам оқып атса, егер ол артында үйіп тұр, үйісі Фатиханы оқитын болса, үйуші, онда саху сәждесін қайтып жасайды. Ол саху сәждесін жасамайды ғой, дұрыс па? Өйткені имам жасаса ғана жасай аласың. Жеке болса, онда мүмкін. Сол үшін біз кіргізбейміз бұны. Мутабаатул имам аля айи халин ваджадаху дедік. Бұда да не бар? Сұрақ белгі бар, дұрыс па? Қандай халде сен имам келдің, қандай халде тапсаң да бірден не істеу керек дейді? Намазға кіріп кетуің саған уәжіп дейді. Біз айтты, уәжіпке кіргіздік па біз? Уәжіпке кіргізген жоқ. Тек қана мұстахаб, абзал. Сәждеде жатыр ма? Бірден оған баруың, үйуің не деп айтамыз біз? Жақсы, абзал деп айтамыз. Бірақ уәжіпке кіргіземіз. Бұл жерде не істеп жатыр бұл? Уәжіпке кіргізген. Яғни осыларды тастайтын болсаң, енді сен келдің, мәсбуқ болып келдің ғой. Мәсбуқ деген сөз, одан 1 ракат, немесе 2 ракат, 3 ракат өтіп кеткен адам. Бірден келдің, ол сәждеде жатыр. Сен кейбіреулер күтіп тұрады, тұрғанға дейін. Екінші ракатқа тұрғанға дейін. Бірден барып сәждеге қылмайтын болсаң, екінші ракатқа дейін күтіп, тұрғанға дейін күтіп, Аллаху акбар дейтін болсаң, бұның айтуы бойынша не істеуің керек сен?
кейін өтегеннен кейін саху сәжде жасау керек деген сөз. Ол дұрыс емес. Бұны да кіргізбейміз. Ва сәждату тилава алал имам вал мунфарид дедік. Сәжда тилават қылу керек дедік. Мунфаридке имамға қай жерінде бұл жерде тағы да бар. Егер имам сәжде қылмайтын болса, мунфарид қылмайды деген сөз. Түсінікті ғой, иә? Имам қылса қылды, мунфарид қылады. Имам қылмаса, сәждеге бармаса, сен жеке өзің бармайсың. Қаншауына келіскен жоқпыз? 3-4-еуіне келіскен жоқпыз. Дұрыс па? في صور الثمانية أولى من القسم الأخير وفي جميع الصور من القسم الأول إلا الطمأنينة فإنها واجبة للغير. Осыған келісесіздер ме, келіспейсіздер? طمأنينة. وفي جميع الصور من القسم الأول قسم الأول дедік. إلا الطمأنينة. طمأنينة не істемейміз біз дейді, уәжіпке кіргізбейміз дейді. Біз не істедік? Өйткені فإنها واجبة жеке өзі уәжіп емес, не үшін дейді? Басқа руку қой бізде. Сосын барып не істеді оған? Рукуқа сен уәжіпті қостың дейді. Сол үшін де біз уәжіпке кіргізбейміз дейді. Таманина уәжіпке кіре ма, кірмей ма? Хилаф бар, енді бірақ муътамад қайсы уәжіпке кіреді, дұрыс па? Келіспейміз бұл жерде де. Уәжіпке, бұл имам не істеген бұл жерде? Имам Фанари, мысалы Фанари деп айтайық, немесе Абу Баракат, Насафи болсын. Уәжіпке кіргізбейміз деп айтқан. Біз айтамыз, кіргіземіз. Таманинаны тастайтын болса, рукукта, сужудта, сәждеде. Онда не істейді? Саху сәжде жасау керек. Бабу тhalис ас-сунан. Енді сүннеттеріне келдік. Вахия 27. Қанша өк екен? 27. Ал-аму минха 17 вахия раф'ул ядайн фи тахрима. Тахримада, жалпы тахрима, такбир тахрима фарқ дедік. Лафызы Аллаху акбар деп айту уәжіп деп айтты, уәжіп дедік. Енді раф'ул ядайн фи такрима. Аллаху акбар деген кезде көтеруің, қолды көтеру не болды? Сүннет деп айтамыз. Ва фил қунут, қунутта көтересің қолды. Қунут дұғасын оқыған кезде. Бұл да қунут дұғасын оқыған кезде көтеру, бұл да сүннет. Ва фи такбиратил айдайн. Айт намаз, ораза айт, одан кейін құрбан айттағы оқылатын айт намаздарды да такбирді көтеру не болды? Сүннет. Бірақ біз жоғарыда неге кіргіздік? Уәжіптер кіргіздік. Қайсы сол уәжіп деген сөз? Жалпы қылуың, қолды көтеруің. Ал қолды көтеріп Аллаху акбар деп айтуың не болды? Сүннет деп айтамыз. Ва нашру асаби'i самма. Самма деген сөз жалпы көтерген кезде қолыңның жұмылып тұрмауы. Қалай бар солай? Естуің, ашуың. Бұлда не деп айтамыз? Сүннет деп айтамыз. Ва сана деген субханаканы оқу намаздың алдын. Бұлда не болды? Сүннет деп айтамыз. Вада али юмна ала шимал. Оң қолды сол қойдың үстіне қою. Сүннет дейміз. Кейін келеді енді мұстахабтарда не келеді иншалла? Кіндіктің астынан байлау деген сияқты. Қазірге дейін оң қол сол қолдың үстінде тұруы сүннет. Егер сол қолды оң қолдың үстіне қоятын болсаң, онда сен сүннетті тәрк еттің деген сөз. Ва такбиратул интиқалат хаттал қунут. Такбир Аллаху акбар деп рукукқа барың, Аллаху акбар деп сәждеге барың, я? Аллаху акбар деп тұруың, осы интиқалат деп айтамыз. Немесе қунутта да Аллаху акбар деп айтамыз ғой, дұрыс па? Рукукта неге алдын. Бұлардың барлығын не дейміз? Сүннет деп айтамыз. Такбиратул интиқалатта. Ва тасбиху руку'a 3. 3 рет айтуың. Рукуға барған кезде, сәждеге барған кезде 3 рет айтуың. Субханалла, субханалла деп, я? Субханака раббикал азим деп, я? Осы сияқты нәрселерді айтуың не деп айтамыз? Сүннет дейміз. Ва ахзу рукбатайхи фир руку'. Рукуға барғанда тізені ұстауың, бұл да сүннет. Ва тафриджу асаби' фихи. Осы кезде ғана біз қолды ашылады. Тізеге барған кезде қолды ашып, саусақтардың ортасы ашып ұстауың, бұл да сүннет. Вал қаумату. Қаума, қайсы қаума? Рукуға барғаннан кейін тұруың, қаума дейміз. Дұрыс па? Рукуға барып тұрғаннан кейін бұны да не дейміз? Сүннет кіргіздік. Бағана осы қиямды неге кіргіздік біз негізі? Жоқ. Фартқа кіргіздік. Қиям фарт. Жалпы қиям, намазда қиям тұруың фарз. А рукуға барып бірден кетіп қалсаң сәждеге, намазың дұрыс па? Дұрыс. Бірақ сүннетті тәрк еттің деген сөз, қаума. Уәл жәлсату. Жәлсату, бұл да сүннет жаңа. Екі сәжденің ортасында отыруың. Уә сәждату аля 7 ағда. 7 ағзаңмен не істеуің? Сәждеге баруың. Сүннет. Енді бұл айтып атқан сүннет. Аяғың көтеріліп кетсе, қолың көтеріліп кетсе, намаз бұзыла ма?
намаз бұзылмайды, иә? Сүннетті тәрк еттің деп отыр. Ва тасбиху суджуди саласан. Тасбих 3 рет айтуың сәждеге барған кезде. Сүннет. Ва салату аля наби саллаллаху алейхи ва саллям ба'да салам, ба'да ташаххуди салам. Енді ташаххудтың өзін біз не дедік? Важибке кіргіздік. Ташаххуд, ат-тахиятты оқу. Одан кейін пайғамбарымызға салауат айтуың сүннет. Ва дуа ба'даху ли нафсихи ва ли жами'ил муъминин. Кез келген дұғаны істеу. Кез келген болғанда Құранда, сүннетте келген адамдардан сұрамайтын дұғаларды, иә? Жасауың не істеу? Тура жолға сал, тозақтан азат, жәннатқа баста деген сияқты осы сияқты дұғаларды айтуың сүннет. Бұл қайсыдан кейін? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ташаххудтан, неден кейін? Салаты Ибрахимнен. Уассаламу юмнатан ва юсратан. Оңға және солға қарауың, бұл да сүннет. Біз енді айтайық, хуруж би суннихи фард дедік. Одан кейін уәжіп екінші не келді? Ассалам деп айту. Енді оңға бұрылып қарауың, ассаламу алейкум ва рахматулла деп оң жаққа қарап, сол жаққа бұрылып қалауың, о сүннет. Әл-хас ва ашратун. Енді жеке ол да қанша? 10. Әл-жахру имам бит такбират. Жахр қылуы. Егер ол имамдыққа шығатын болса, құптан намазында, немесе таң намазында дауыстап оқуы не болады? Жахрул имаму бит такбират. Дауыстап оқу болғанда имамдыққа шықты, Аллаху акбар деп айтуы. Кез келген намазда. Интихалаттарды айтып отыр жоқ. Аллаху акбар деп рукуға бару, Аллаху акбар деп тұру, Аллаху акбар деп сәждеге баруы. Бұл да сүннет. Ва муқаранатул муқтади такбиратул имам. Енді имамға үйіп атқан кезде, Аллаху акбар деп имам такбиратты алған кезде, сен де бірдей, сонымен бірдей алуың, бұл да сүннет. Соны артынша Аллаху акбар деп айтуың, бұл да сүннет. Ва мутабаатуху лаху фи саирил афалихи. Барлық іс-әрекеттерінде намазда болып атқан. Қалмай істеуің имамнан. Имам сәждеден құратын болса, сен де тұруың, отырса отыруың, осы нәрселерді істеуің, бұл да сүннет болып есептелінеді. Ва таауузу сүннет. Намаз оқып атсың, не істеп атсың бұл? Бұл кімге қатысты негізі? Жеке оқитын адамға, дұрыс па? Өйткені қырағатқа байланысты сен таауз қыласың. Субханаканы оқисың, одан бисмилля, таауз оқисың, бисмилляны оқисың. Сүннет. Вал ихфауху таауз. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим деп айтқан кезде іштей айтуың сүннет. Ва тасмияту ба'даху. Одан кейін бисмиллахир рахманир рахим дейміз ғой. Онда іштей айту не болды? Сүннет. Ва ихфауха, іштен айтуың сүннет. Ва хадихил арбаату ли имами вал мунфарид. Бұл төртеуі де такбиратул Аллаху акбар деу. Имам оқысын, жеке оқысаң да. Немесе жаңа үйші болатын болсаң, бірдей имаммен такбир алуың. Барлық іс-әрекетте имаммен бірдей істеуің. Таауузды айтуың, аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Іштей айтуың, бисмилланы айтуың, іштей айтуың не болды? Сүннет деп айттық. Ва таъмину сирран лахума ва лил муқтади фил жахрия. Енді әмин деп айтуың имам болса да, ол имамға еруші болатын болса да, іштей айту бұл не болды? Сүннет деп айтамыз. Муқтади фил жахрия. Муқтади бол біреуге үйдің имам таң намазын оқып жатыр, немесе мағриб намазын оқып жатыр, уәля далин деп айтты. Соның өзінде де не деп айтамыз сіз? Іштей әмин деп айтуың сүннет болады. Ва тасмиу лил имам ва тахмиду лил муқтади. Тасмиу имам деген сами Аллаху лиман хамидах деп имам айтады. Сосын муқтади оған ерген адам Раббана ва лакал хамд деп айтуы. Имам сами Аллаху лиман хамидах деп айтуы сүннет, ал ерушінің Раббана ва лакал хамд деп айтуы сүннет. Имам екеуін бірге істемейді, ал муқтади болатын болса, ол да екеуін бірге істемейді. Дұрыс па? Валил мунфариди жамъу фи айи салатын. Ал жеке оқитын болсаң, онда екеуін де істейсің. Сами Аллаху лиман хамидах деп айтасың, одан кейін Раббана ва лакал хамд деп айтасың. Осының барлығын айтуың намазда сүннет. Егер жеке оқитын болсаң, екеуін қосып айтуың. Ва ифтирасу риджлихи اليسرى للجلوس عليها مع نصب اليمنى في قاعدة الرجال وللنساء التورك. Енді отырған кезде, соңғы отырыста ташаххудта отырамыз ғой. Отырған кезде сол аяғыңа отырып, намазда отырасыз ғой. Оң аяғын бүйтіп саусақтарын қыблаға қаратуы не болды? Сүннет. Ал әйелдер болатын болса таваррук. Таваррук деген қалай? Сол аяғының шетіне отырады, жерге отырады деген сөз.
Былай шығып тұрады аяғы, одан оң аяғы қыблаға қарайды да сәл ғана бұрылуы, сәл бұрылып тұрады. Осы әйелдерге сүннет. Енді әйелдер мен еркектердің отырысы айырмашылығы бар. Төртінші бәбу рабиа фил мустахаббат. Енді мустахаббат, сүннетті біттік, сүннеттен не келеді? Мустахаб. Мустахабты не деп айттық жаңа жоғарыда біз? Істесең сауап, істемесең күнә жазылмайды деді. Уахия 23. Бұл да қанша? 23. Әл-аму 14. Жалпыламасы бұл 14. Тарку илтифати яминан ва шималан кама қил. Бұл жерде кама қила дейді. Кейін өтеміз иншалла қайсы екен. Жалпы нені тастауың? Тарку оңға, солға тастауың. Істемеуің. Оңға намазда тұрған кезде оңға, солға қарамауың. Бұл не деп айтамыз біз? Қарамауың мустахаб деп айтамыз. Қарамауың мустахаб деп айтамыз. Егер ол неден қыбладан бет бұрып кететін болса, ол кезде намаз бұзылып кетеді. Бұл тек қана мойны ғана. Мойны оңға солға бұрылып кетсе, бұл дұрыс емес. Бірақ енді оны тастағаны абзал. Тағтиятул фами инда тасаууб. Есінеген кезде қолын жауы. Бет жауы болсын, былай жауы болсын. Бұл не деген? Бұл да мустахаб. Дафу суали мастатаа. Жөтелгісі, жөтел суал деген жөтел. Жөтелейін деп атқан кезде не істеу? Барынша тыйылуы жөтелден, кетіруі жөтелді. Жөтелмеуі. Зиядатул қираати аля 3 аят. Ең азы біз 3 аят дедік, ең қысқа аяттар, бірақ ең абзалы мустахаб дейміз, одан көбірек оқуы. Тартилул қираа. Тартилул қираа не болды? Мустахаб. Бұл тартилул қираа деген не? Тәжвидпен оқу. Тәжвидпен оқу мустахаб па, уәжіп па? Тартилул қираа. Мустахаб дұрыс па? Тартилул қираа мустахаб. Жалпы 4 мазхабта да мустахаб деп айтамыз. Тәжвидпен оқуың уәжіп емес. Кеңінен жалпы таралған уәжіп деп таралған. Шатыбида келген, неде келген. Біз үкімді фиқтан аламыз, дұрыс па? Қырағаттан алмаймыз ғой, үкімді. Фиқтан аламыз. Қырағатта мәселе ол уәжіп деген басқа мәселе. Бұл жердегі тартил әл-қираға сен тәжвидпен оқуың 4 мазхабта да. Ханбалида, Шафиида, Маликида, Абу Ханифада несен ғұламалар бір ауыздан келіскен мустахаб екендігіне. Уәжіп емес. Тасвиятур раси ма'a захри фи руку'. Рукуққа барған кезде түзу болуы рукуқта. Арқасының түзу болуы. Ол да мустахаб. Вада'a рукбатайхи қабла ядайхи. Рукбатай сәждеге барған кезде бірінші діземен барып, сосын барып қолмен ету. Осы да мустахаб. Вада'a ядайхи қабла ал-анф. Вада'a ядайхи қабла ал-анф. Қайсысы бұл? Қолмен сосын барып мұрнына, маңдайы тиюі. Вал-анфу қабла ал-жабха. Сосын бірінші анфу қабла ал-жабха. Бірінші мұрын, сосын барып не тиеді? Маңдайы тиюі. Лис-суджуд. Сәжде қылған кезде. Енді міндетті түрде не болу керек? Сәждеге барған кезде мұрны да, одан кейін маңдайы да тию керек. Екеуін біреуімен шектеліп қалуға болмайды. Ва аля акси залика рафху лил-қиям. Біз қалай бардық біріншісінде? Тіземен бардық, одан кейін не барды? Қол барды, одан кейін мұрын тиді, одан сәжде. Тұрған кезде оны керісіншесі. Маңдайың, мұрның, одан кейін қолың деген сияқты, Сол ары қарай тұрып кетесің. Ва-суджуду байна ядайн. Ас-суджуд байна ядайн. Қайсы сол суджуд байна ядайн? Ядайн. Екі қолдың арасында болуы. Ва-таужиху, енді екі қолдың арасына шығып кетпеу керек, сәжде жасаған кезде. Екі қолдың арасында болу керек. Ва-таужиху ал-асабихи ядайхи ва риджлайхи наху қибла. Қолдар барлығы қыблаға бет бұру керек. Саусақтың ұштары. Ва-таркул масхил джабхати минат-тураб вал-арақи қабла ас-салам. Енді сәжде қылған кезде ол жерде майда тастар болуы мүмкін, топырақ болуы мүмкін. Соны қайта-қайта сүртуің маңдайыңды. Немесе терлеген кезде терін қайта-қайта сүрту намазда тұрып. Намаздың бұзылуын алып бару мүмкін, көп амал іс-әрекет. Осының барлығын тастау не болды? Мустахаб. Вал-фаслу байнал қадамайн қаддара 4 асаби'ин фил қиям. Қиямда тұрған кезде екі аяқтың ортасы қандай болу керек? 4 саусақтай ашық болса, осы мустахаб, осылай тұруы. Ваду'a ядайхи аля фахдайхи. Аля фахдайхи қайсы? Санның үстінде тұруы, екі қолдың отырған фил қаадати, отырған кезде.
Ва тахвил ваджихи юмнатан ва юсратан инда салам. Тахвил, енді біз айттық, ассалам тағысын өттік қой. Енді толығымен бұрылуы, жүздің толығымен бұрылуы иыққа қарап. Не болады? Ол да мустахаб болады. Вал хассу тисатун. Енді жеке олар қаншау? Тиса, 9. Рафху ядайхи фима сунна. Хида шахматайхи риджал. Енді Аллах такбир тахрим қылған кезде сенің екі құлаққа дейін тиюің, осы мустахаб. Тигізуің, екі құлаққа тигізуің мустахаб. Әйел адамдарға. Ва хидаил манкаби линниса. Ер адамдарға құлаққа дейін тигізу мустахаб болады. Әйел адамдарға көкірегіне дейін көтеруі мустахаб. Ва ваду'ал ядайин тахта суррати лирриджал ва ала садри линниса. Біз өттік, оң қолды сол қолдың үстіне қою сүннет дедік. Енді қойғаннан кейін оны қай жерге қоямыз? Оны кіндіктің астында байлауың, кіндіктің астында тұруы осы мустахаб. Ва ала садри линниса, әйелдер болатын болса, көкірегінің үстінде тұруы. Ва ихражул каффай минал куммайн инда тахримати риджал. Аллаху акбар деп айтатын кезде қолыңды не істеуің? Жеңіңнен шығаруың. Бұрын кезде мысалы, жеңі үлкен нәрсе болуы мүмкін, жеңі кең, ішінде болады, я, қолы. Сол кезде қолын шығарып барып такрим нені? Такбир қылуды осы сүннет. Ва қираату ала қадрил маруили имам. Енді жалпы имамдыққа шығып оқып атқан кезде мунфарид болсын мейлі. Маруи деген сөз муфассал, мысалы, Зухурда, Асрда келген Худжрат сүрелерін, одан кейін Мағрибта қысқа сүрелерді оқуың деген сияқты. Фәжірде ұзын сүрелерді оқуың не болды? Бізге риуаят хадистерде келген. Осы мустахаб. Ва зиядату тасбихати ала саласи ва витран лил мунфарид. Жеке оққан кезде не істеуің? 3 реттен көп айтуың. Тақ бірақ 5 рет айтуың, 7 рет айтуың, 11 рет айтуың, 13 рет айтуың тасбихтарды. Рукукта, сәждеде мустахаб. Алтыншысы ибаду дабайн минал батн вал батни минал фахд. والفخذ من الساق وساق من الأرض في الركوع والسجود للرجال وبالعكس للنساء. إبعاد الضبعين من البطن يستوون ضبعين ديجن قيسة ضبعين يا إشين مثلا барған кезде сен жинақты жатпауың керек, ашық жатуың керек. والبطن من الفخذ إش санға жақын тұрмау керек, сен алшықтау тұру керек. والفخذ من الساق وساق من الأرض في الركوع. Сақ деген не деп айтамыз сақты? Балтыр ма? Балтырдың алшақ болуы. Одан кейін рукукқа тұрған кезде тік тұруы, иіліп тұрмауы, жерге жақын тұрмауы рукукта. وَالسُّجُودُ لِلرِّجَالِ сәждеге барған кезде әрқайсының ашық тұруы. Ал әйел адамдар болатын болса, керісінше жинақы намаз оқуы. Рукукқа барған кезде біз айттық, әйелдер еркек адам болатын болса, түп-түзу тұру керек деп, арқасы. Әйелдер адам болса, сәл еңкейіп тұрауы. Жинақы оқуы намазда. Өйткені олардікі бәбі ситр құралған. وَقِرَاعَةُ الْفَاتِحَةِ بَعْدَ الْأُولَيَيْنِ لِلْمُفْتَرِدِ فِي الْمَشْهُورِ. قِرَاعَةُ الْفَاتِحَةِ بَعْدَ الْأُولَيَيْنِ. Бірінші ракатта және екінші ракаттарда нені оқимыз? Фатиханы оқисың, өзің зәм сүресін оқиды. Үшінші, төртінші ракаттарда Фатиханы оқуы абзал, мустахаб. Фатиханы оқуы абзал. Немесе 3 рет тасбих қылуы, немесе үндемей